12 жасқа толған балаларға арналған. Бабаның ұлы мүддесі де даланың ұлы мұрасы да өскелең ұрпаққа аманат. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде ұлы дала мұрасы бағдарламасы. Тізгіндеме Назерке Алдиярова және шығармашылық техникалық топ ұжымы. Енді бүгінгі біздің шығарылымның кезекті қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан еңбек сіңірген артисті, құрмет орденінің иегері, Қазақ ұлттық өнер университетінің профессоры Әліпбаев Тұрар Байдөсекұлы. Бүгін біз студиямызда қонақта. Қайырлы күн, қош келдіңіз. Қайырлы күн, қош көрдік. Енді сізді көргенімізге қуаныштымыз. Енді қош келдіңіз дейтіндей, алайда өзіңіз осы Ақтөбенің құмынауына өскен жансыз. Рахмет. Алайда Астанаға, я Елордаға қоныс аударғаныңызға да біршама уақыт өтті. Енді күні кеше ғана өзіңіз осы Ақтөбеде өткен Алтын ұя Ақтөбе атты күй кешіңіз өткен еді. Енді осыған қатысты кеш қалай өтті? Өзіңіз толығырақ айтып өтсеңіз. Енді мынау саламатсыздар ма, құрметті ағайындар, құрметті жерлестер. Енді бұл шығармашылық кеш жөнінде айтатын болсақ, мұнда енді өзімнің таза өзімнің шығармашылық кешім болды деп айтуға болады. Енді тек өзім мынау жеке шыққанда мынау қазақ классиктерінің оның ішінде Құрманғазы, Дәулеткерей, Дина, Қазанғап осы кісілердің күйлерін орындағанда сосын қалған шыққан жеке солистер, жеке орындаушылар менің туындымды орындады. Өзім шығарған сосын мынау оркестр орындады, мен жаңадан шыққан шығармаларымды ойнады. Біраз шығармаменен халық танысып, ризашылықтарын білдіріп жатыр енді. Мынау халықпенен енді сахнада ойнаған орындаушының енді арасында гармония дейміз ғой. Сол бір көзі халықтан көрінсе, біз соны ойлаймыз, мынау халық түсініп, өздерінің ризашылықтарын білдіріп, сондай бір жақсы бір көңілде жақсы бір кеш өткен сияқты болды. Бірақ енді оның бүкіл бағасын беретін қалайық қой енді. Маған жақсы көңілді бір кеш болған сияқты, иә, ойымнан өзімнің көңілімнен шықты деп ойлаймын, солай есептеймін. Біраз бірінші бір-екі шығарманың тұсауы кесілді кеше сол. Әсіресе мынау ғұн бабалар жөнінде мен бір кішкентай айтып өтейін. Ғұн бабаларды маған негізі бұның инициативасын берген осы мен жылдың февралінде ме екен бір сольный концерт беріп кеттім. Сонда мынау Ералы Тожанов деген кісі, ол кезде осы облыстың әкімі болды. Сол кісі шығып тұр екен, мынау осы өңірде, осы Ақтөбе өңірінде ғұндар мекен еткен 2-4 ғасырларда деп, осы ғұндарға шығарсақ, біз осы түркі халқы, біздің түп аталарымыз деп айтып, сол маған бір не болды, мотивация болды. Сонменен сол айналысып, бүкіл жаңа жердің бүркі түркі халықтарының музыкасын, әуендерін тыңдап сөйтіп келіп, біздің ескі қазақтың осы Ақтөбенің әуенінен барып осы шығарма туды. Соны қолға алып, жасатып, не оркестрге түсіріп, кеше тұсауы кесіліп, өздеріңіз куә болдыңыздар. Бұлай енді халыққа ұнаған сияқты, көп тарихи мамандар болды. Бекарыстан деген ағаларымыз енді тарихшы ғой, үлкен осы көп деген кітап жазып жүрген, тарихи оқиғалар жазып жүрген кісілер, солар өздерінің ойын айтып, пікірін айтып, тағы да басқана бәйге деген күйлерге, жаңа оркестрмен орындаған күйлерге, сосын дүние шіркін деген күйлерге мынау ескіліктің әуендерін беретін шығармалар екен деп жақсы-жақсы өздерінің ойларын айтты. Енді мен ойым сол, енді халыққа ұнады ғой деп ойлаймын. Енді өзімізде барып көзайым болдық. Расымен көбіне өзіңіздің жеке шығармаларыңыз орындалды. Жаңа айтып отқандай, біршама шығармалардың тұсауы кесілді деп айтып жатсыз, иә? Ғұн бабалар одан бөлек күй бата дейтін бір күйден тұсауы кесілген болатын, иә? Осыған байланысты жалпы айтып кетсеңіз толығырақ. Енді күй бата осы не сияқты, бұл да бір ойға келген бір тема ғой. Тема деп айтамыз енді музыка тілінде. Былай да айтады, тема деп енді бір
әуен келді, шықты. Бұл енді өзімен бірге қатар жүрген достарға, солардың бүкіл ел аман болсын, жұрт аман болсын дегенде беріліп жатқан бата сияқты ғой, енді бұны атын қойған негіз ана кім деген, осы жерден Орал деген ағаң. Сол тіреке мына күйіңіздің аты Ора, не күйіп ата болсын деп. Сонымен күйіп ата болып аталып кеткен күйі. Енді оны да кеше халық ұнатып неғып жатыр. Өмір дастан деген күй орындалды. Ол да бірге жүрген достарға арналған. Мен енді достарым көп. Сол енді көбінесе мынау жерге, мынау сосын мынау тарихи бір үлкен кісілерге арналған күйлер енді менде көбінесе. Сол өзім бұрынғы өткен ғасырларда өткен тарихи нелерді негізінде сол оқиғаларды жақсы көремін де. Көбіне я тарихи, яғни бағыттарға негізделген. Иә, сондайға, иә, сондайға. Түсінікті. Енді Тұрар мырза, жалпы өзіңіз осы өнер саласында жүргеніңізге қанша жылдай болды? Өнер саласында жүргеніме өзі қанша деп айтсам енді 40 жылдың үстінде ғой. Енді мен енді әке шешем айтатынды, әсіресе анам марқұм айтатынды. Алты айлығында қолың бітіп жатырмын, не осылай бір қолыңды жандым, бірақ қағып атқан сияқты болдың. Нағаш шешеміз болып, сол кесіп, арғыздың кетіп баратқан, өгіз арбамен кетіп баратқан жаңағы әртістерінен жүгіріп, бір домбыра алып қалыпты. Сонда домбырашы балам береді, бір домбыраларыңызды беріңіздер деп, сонда сатып алып қалған екен. Деп айтады енді, бірақ енді құдай білсін, мен онда ешкімнің есінде жоқ қой, бірақ 5 жасымнан бастап домбыра тартқанымды білемін енді. Тұрар мырза, жалпы сұхбатты жалғастыратын боламыз, иә, өзіңізден жақсы бір қонақ кәде болса, өзіңіздің шығармашылығыңыздан, иә. Жақсы. Мен енді өзімнің бір немді күйімді орындап берейін. Дүние шіркін деген. Thank you.
керемет. Айдарға сөзім жоқ. Негізі өзім де жалпы күй өнерін, қазақтың өнерін бағалайтын жандардың қатарындамын. Енді тұрарымыз айтып жатырсыз ғой. 40 жылдан астам осы салада жүрмін деп. Ол 40 жыл дегеніміз бүтіндей бір адамның ғұмыры. Енді осы саналы ғұмырыңызда қанша күй жарыққа шықты? Өзімнің авторлық дейін ба? Негізі өте көп емес енді мен авторлық күйлерім енді 20-ның үстінде десек те болады. Оның ішінде енді мынау қазіргі заманда мына күй сандық дейміз ғой, мына пианиноны айтады. Сонымен қосылып ойнайтын жаңа шығармалар бар, 4-5 шығармалар. Сосын күйлер, оның көбі осы оркестрге түстенді. Көбін осы Құрманғазы оркестрі, мына Дәулеткерей оркестрі, Оралдағы осы Ақтөбенің Жұбанов атындағы оркестрі, Маңғыстау, Атырау, мынау Павлодар, Қостанай көп бәрі ойнап жатыр енді. Шығармалар кең ойнап жатыр. Осы енді авторлық нелерім. Сосын кеше біразын тыңдадыңыз енді Атырау басқан деген сондай шығармалар. Енді өзіңіз осы таныстырған кезде Қазақ ұлттық өнер университетінің профессоры деп атаған едік. Осы қызметте жүргеніңізге қанша уақыт болды? Мұнда осы қалай бізде мынау бірінші академия болып ашылды. Бұл 98-ші жылы ашылды. Сол 98-ден бері осы университетте істеп келе жатырмын. Кейін мынау 2010-дан бастап университетте, оның алдында музыкальная академия болды. Онда тек қана академияның кезінде онда тек қана мына музыка саласында оқытатынды. Одан кейін міне театр қосылды, оның ар жағында хореография қосылды, одан кейін мына художественный қосылды. Осы көп деген факультеттер қосылды да мынау кеңінен мынау университет болып неғылды. Одан кейін бізден хореография бөлініп академия болып, ол өз алдына кетті, өз алдына бөлек шықты. Қазір университетпіз. Енді осы ғой енді біздің университет. Қазақстанда осы өнер ортасы, консерватория Құрманғазы атындағы, Темірбек Жүргенов атындағы академия. Сосын біз ғой енді үлкен оқу орны. Енді күйші деген қазір жалпы аз десем де болады. Себебі неге? Күйші деп күйді шығарған адам айтады, иә? Қалғандары орындаушы дейді. Енді осы пікірге өзіңіздің де көзқарасыңызды сұрағым келеді. Орындаушы бар, күйші бар. Орындаушы көп. Енді оның бәрін беретін енді халық қой бұл көрермен. Көріп айтады мысалға, Назерке үлкен күйші екен дейді. Я болмаса басқа біреуді айтады, мына бала орындаушы екен ғой, күйді әйтеуір зуылдап тартады. Бірақ енді көп бұрынғы кісілер айтып отыратынды, әр күйді бабымен тарту керек деп. Әр күйдің өзінің бір темпі болады, өзінің шапшаңдығы болады, өзінің мөлшерлік бір орта темпте жүретіні бар, жай темпте жүретіні бар. Күйменен әңгіме айту керек дейді. Бұл енді кәдімгі тілсіз ғой. Күй бұрынғы үлкен кісілер айтатынды, күй тыңдаған қыз баланы айтады. Күй таңдаған қыз бала шідірлеген аттай дейді. Ән тыңдаған қыз бала саулаған аттай дейді. Бұл жерде енді мен әнді кемсітіп жатқан жоқпын, бірақ күйдің мынау қалай айту, күйдің мынау бөлек бір құдіреті бар. Бір құдіреті. Бұл енді күй жанры бір өте күрделі деп келтіреді да. Күйді енді мысалы атты шаяғынан тұсап тұсауған сияқты ол. Сондай мағынада айтылғанда күй енді бір аңыз күйлерде бар мысалы. Айдаһардың алдына апарып тастайды, сонда жаңағыдай айдаһар жұтайын деп келатқан кезде көкелеп жа көкешім деп домбыраға салып тартады. Сонда айдаһардың өзі түсініп, бұл легенда ғой, бір ертегі. Сонда ініне кіріп кетіп бір ат басындай алтынды әкеп берген екен дегенде сондай аңыздар көп, ертегілер. Бұнда да енді күйдің негізінен күй киелі деп айтады. Күйдің маңызы өте жоғары, мазмұны жоғары. Күйде бүкіл тарихымыз жатыр Қазақтың, қаншама тарихы. Кішкентай Құрманғазының, кішкентай деп атаған, сонау енді Исатай Махамбеттің көтерілісіне арнап шыққан күй. Осындай тарихилер көп, мына Құрманғазының Ақпай деген күйі. Енді бұл жерде жаңағы күйші менен орындаушының аражігін ажыратып алуға негізгі мақсат, иә? Иә, сөйтіп айтады енді. Орындаушылар көп, ал күйші жаңағыдай кәдімгідей күйді бабына келтіріп орындау, күйді кәдімгідей сөйлету, әр дыбысқа көңіл бөліп, әр дыбысты кәдімгідей жеткізу енді ол оңай емес деп ойлаймын енді.
Енді мысалға айтатын болсақ, кез келген әнді болсын, өлеңді болсын, белгілі бір шабытпен шығарады, иә? Енді бұл жерде күй қалай дүниеге келеді деген сауал туындайды. Мынау қиын сұрақ екен. Енді күйді мысалы отырып енді бұл адамға бір оқиғаға байланысты, бір өзің ортаңға байланысты бір мысал үлкен бір не болса бір сондай бір қуанышты жағдайлар болады басында, или Құдай басқа бермесін сондай бір қиыншылық кездер болады, сондай да бір шығып кетеді ғой. Ямаса өзің ойлайсың, мен жаңа осындай бабалардың несіне шығарсам деп бір армандап, содан бір қиялдан, армандаудан бір содан бір мен ойлаймын, менің өзімше солай шығады. Ал аяқ асты өлең шығарған секілді, немесе әнді дүниеге келген секілді. Әнде сондай, әнде сондай мысалы. Енді әннің сөзі бар. Енді ол екінің бірі түсінеді ғой, сөзіне қарап, мағынасына қарап жаңағы. Алайда тілсіз сөйлету, тілсіз сөйлету оңай емес енді. Оңай емес, иә. Кез келген күй енді айтып жатады, тарихымызда да айтып жатады, белгілі бір жағдайларға немесе табиғаттың құбылысына қарап дүниеге келген дейді. Енді одан бөлек жалпы енді өзіңіз осы зерттеу бағытында қандай жетістіктерге жетіп жүрсіз? Енді мен ғылыми бағытта деп айтайын. Күйде әр мектеп болады. Жеті мектеп дейміз ғой. Бұның ішінде батыс мектебі. Батыс мектебінің өзінде біраз ол әр түрлі мынау әр мектепке бөлініп кетеді батыстың бір мектебі. Негізінен батыс мектебі дейміз бұл. Содан кейін мынау арха мектебі дейді. Жетісу мектебі дейді. Восток шығыс мектебі дейді. Одан кейін мынау тағы да айтып атады ғой, мынау сырдың өңірін айтады. Сондай-сондай мектептерге бөлініп кетеді. Арқа мектебі мысалы мынау Тәттімбеттің күйлері, шығыстың мынау Байжігіттің күйлері, мынау Жетісу деп айтсақ мынау Сүгір мектебі, сосын мына Сүгірді мынау Тілендиевтің мектебі. Сондай-сондай нелер көп қой. Темірбек Ахметтің мектептері осы мына шығыс, оның ішінде мына Алматы, Жетісу, солардың бәрі жа Талдықорған, солардың бәрі кіріп кетеді. Осы негізінде қазіргі заманда енді осы жеті мектепті игеру керек. Әр домбырашы, әр күйші осы негізінен сол жеті күйді мектепті түсініп, соны меңгеріп тартса, қазір оқып жатқан шәкірттеріміз көп қой. Әрине. Енді бұл сұрақты қоюымның өзінің бір себебі бар. Себебі өзіңіз ұлт зиялысы Ахмет Байтұрсыновтың Арман атты күйін нотаға түсірген екенсіз. Енді зерттеу барысында анықтадық. Енді бұл бірі білсе бірі білмес Ахмет Байтұрсыновтың өзінің күйі болған екен, иә? Енді осыған толығырақ тоқталсаңыз. Мұны мен қазір айтайын, бұл 90-шы жылдың басылары. Мен енді мынау нақты несін айта алмаймын, 94 ме екен, 92 ме екен. Мынау мен Торғай даласында жұмыс жасадым, Торғай облысында. Арқалық деген қаланы білесіздер. Ол кезде мына Торғай облысы дейді, кейінірек мына 96-97 жылдары жабылды. Сонда милиция полковнигі Сағым Жалмышев деген мынау халық күйшісі болды. Мынау Динаның күйлерін бүкіл көп мына күйлерді не алған. Содан сол кісіден мен естіп, Ахмет Байтұрсыновтың күйі болған деп. Ол жаңағы мынау Торғай облысының Жангелді деген районы болды. Сонда Нұрхан Ахметбеков деген үлкен ақын кісі болған. Бірақ қайтыс болып кеткен енді. Сол 80-ші жылдарға таман, 70-ші жылдарға қайтыс болып кеткен. Сол кісінен қолынан, жаңа сол кісінің баласының қолынан жаңа Сағым Жалмышев үйреніпті. Ахмет Байтұрсыновтың Арман деген күйін. Соны үйреніп отқан кезде өте былай қиын күй емес, сондай бір әдемі, әуенді, бір шағын ғана орташа темпте жүретін күй. Арман деген сол. Арманы мен үйреніп, сол бір несінен, сол кісінің қолынан бір не қылдым да алып нотаға түсірдім. Оны кейін сол осы Ахмет Байтұрсыновтың осы жақында былтырлар туыстары келіп, сол күйді тауып беріп, қолдарына ұстатып, бұл Сағым Жалмышевтан алдым, нотаға түсірген мен деп соны берген. Осы мен тарихы. Құнды дерек бұл негізі. Иә, расымен көбісі біле бермейді. Өзім де алғаш естідім, таңғалып қалдым кәдімгідей. Ахмет Байтұрсыновтың Арман деген күйі бар. Енді сұхбатымызды жалғастырамыз, иә? Өзіңізден жақсы тағы бір күй болса, мүмкін осы Арман күйін орындап берерсіз. Ой, Арман күйі қазір есімде жоқ енді. Қандай күй орындай саған? Мен мынау енді Құрманғазы бабамыздан бір көп ойналмай жүрген күйлерін бірін ойнап берейін. Айда бұл Айжан деген күйін ойнап берейін енді. Кеше концертте ойнаған жоқпын.
керемет. Енді Тұрар мырза, өзіңіз осы шәкірт тәрбиелеуден қандай жетістіктерге жетіп жүрсіңіз? Енді шәкірт тәрбиелеуден енді мақтанды былай жақсылықпен айтуға да болады. Енді мен осы мына Торғай облысында жүргенде, осыны өзіміздің мына университетте жүргенде қазір қарап отсам 40-тан астам көп лауреаттар дайындаппын. Ал бітіріп атқан шәкірттер енді көп, енді оның енді санын қазір айта алмаймын. Қазақстанның түкпір-түкпірінде еңбек етіп жатыр болса, бүкіл мынау Алматы болсын, шығыс болсын, батыс болсын, мынау Сырда болсын, Арқада болсын, көп деген мен шәкірттерім еңбек етіп жатыр. Осы Астананың өзінде, мынау оркестрде, сосын біздің университеттің ішінде еңбек етіп жатқан жастарымыз көп, сосын мынау мәдениет министрлігінде, сосын мынау Павлодар облыс шақтарында жасап жатқан шәкірттер өте көп. Үлкен үлкен мынау аумақты жұмыс атқарып жатқан шәкірттеріміз бар. Үлкен мынау салада жұмыс істеп жатқан шәкірттер бар. Оны мақтанышпен айта аламын енді, Құдайға шүкір. Әрине, шәкірттер көп енді. Шәкірттеріңіздің жетістігі ол сіз үшін үлкен бақыт деп ойлаймыз. Тұрар мырза, енді одан бөлек жалпы өзіңіз шәкірттеріңізден не нәрсені талап етесіз? Енді бірінші адамгершілік. Бірінші адам жақсы музыкант болу үшін, жақсы білімді азамат болу үшін ең бірінші адамға адами қасиет керек. Өзінің ісіне адал болу керек. Өзі мынау алған мамандығын, мысалы осы домбыраны жаннан артық жақсы көру керек. Мен осы ойым сол, балдарыма, шәкірттеріме де айтатыным сол. Бірінші осы домбыраға, ол қазақтың күйіне, өнеріне, қай саласы болмасын, өзіңнің мамандығыңа адал болу керек. И алдыңа келген шәкіртіңе де сондай өзіңнің ойыңдағыңның бәрін бер. Жалғыз шәкірттер емес, қасында өзіңмен бірге жүрген коллегалерің өзіне де өзің ойыңдағы дүниені ол сұрап келді ме? Оны жасырмай беру керек, айту керек. Мен өзім солай ойлаймын. Мен өзім ой пікірім сондай. Енді сіздің де еңбегіңіз ақталып жатыр деген ойдамыз әрине. Жоқ, Құдайға шүкір. Енді қазіргі кездегі осы күй өнеріне тоқталып кеткім келіп тұр. Заманына қарай адамы деп айтып жатады, иә? Қазір көбіне күй өнерінің табиғаты жалпы өзі еуропалық өңдеуге мұқтаж емес. Алайда қазір халық өсіп келе жатқан жастарда осы бір күйді өзге еуропалық өңдеумен, попуримен орындауды жалпы попури ретінде тыңдап жүр. Енді осыған деген сіздің көзқарасыңыз қандай? Әлеуметтік желілерде де мүмкін байқайтын да шығарсыз. Осы көптен бері қойылып жатқан сұрақ. Енді қарап отсаң, оған да бір кәдімгідей былай қарсы болып шығу деген болмайды. Енді әркім өзінің бір заманына қарай ғой. Бірақ адам ертеңгісін ұмытпау керек. Бұрынғыны ұмытпау керек. Бұрынғыны жаңғыртып отыру керек деген сияқты. Бүкіл біздің енді байлығым болса, мысалы мен өзіміздің байлық, мысалы домбыра жөнінде, күй жөнінде, біздің қазақтың, біздің бүкіл классиктеріміз, бағанада осы тақырыптың басында айтып кеткен, біздің негізгі классиктеріміз міне, сонау Кет Бұға күйші, Құрманғазы, Абыл, Қазанғап, міне нағыз классик, Дәулеткерей, Дина, нағыз біздің классиктеріміз осы кісілер. Біз осыларды ұмытпауымыз керек. Ал бер жағында енді болса мына заманға сәйкес қазір енді мынау деко дейді ғой, мына эстрадаға салып тартып жатыр, неше түрлі мынау енді қазір қарап отырсаң көп енді көбейіп кетті. Мен жеке басым болса ондайға бара қоймаймын енді. Ал енді қазір енді білмеймін енді күн көрсін жағдайым ма екен, әлде сол сол енді қолдан келгенше бұзбай тарту керек, бұзбай неғылу керек енді. Тірілей ойнасаң, ал енді ол жаздырып алып компьютермен жазады да оның бәрін дұрыстай тұрсай тазалай тазалай та, бірақ оның өзінде мен ойлаймын енді ол адамға бір ой салмайды ондай енді. Ал не болса да тірілей дейміз ғой, солай ойнаған дұрыс енді. Енді Тұрар мырза, өзіңіздің алдағы жоспарыңызбен бөлісе кетіңіз. Енді алдағы жоспар осы көптеген мынау біздің қазақта 5000-нан астам күй бар ғой, енді олардың бәрі болмаса да мынау естілмей әлі шықпай жатқан күйлерді халыққа насихаттау. Бізді әлі халықты осы мынау кеше бұрынғы өткен мынау ескі мынау домба күйлерімізді насихаттау, халыққа жеткізу. Қазір Құдайға шүкір бүкіл біздің қазақтың балдары, кішкентай балдары мынау орта мектептерде домбыра үйірмелері ашылып,
президентимизге рахмет. Бүкүл Казакстандагы орта мектептерден домура үрмөлөрүн аштырды. Уларга мугалимдерине кадимби жалаксын төлөп, мынау бесплатный дейбиз го азыр. Ар берген атана балдарын тегин окутуп атыр мисалы. Ал энди музыкалдык мектепте окуп аткандар өз алдына Кудайга шүкүр, мына домбурабыз өсүп келе жатыр, келечегибиз өсүп келе жатыр, жаштарыбыз өсүп келе жатыр, балдарыбыз өсүп келе жатыр деп айтууга болот. Энди өзүңүздө ошо улуттук өнөрүбүздүн болочагы үчүн эмгек этип жүрсүз. Негизги сиздердин басты муратыңыз да, максатыңыз да ошо биздин алдыбыздагы биздин буун, алдыңгы буундун аманат эткен күй өнөрүн, ән жырын ошо бир бузбай, өз саз менен өскелең урпакка жеткизүү. Энди арине сиздин де күйүңүздү, әңгимеңизди таңды таңга жалгап тыңдай берүүбүзгө болот. Алайда бизге берилген убакта шектеүлү. Сол себепте Турар мырза биздин студиябызга келип, ошо сухбат бергениңиз үчүн арнайы алгысыбызды билдиребиз. Алдагы убакта тек сиздин жумушуңузга сәттілік тилейбиз. Рахмет. Кымбатты көрермен, төл өнерimiz түрден түспесін деген тілек пенеміз, эфирimiz аяқтаймыз. Келесі көріскен жаман сау болыңыздар. Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.